Келесі жылдан бастап елімізде мамандықтар атласы жасалады. Бұл жоғары оқу орындарының еңбек нарығында сұранысқа сай маман даярлауға мүмкіндік береді. Оған қоса білікті кадрлардың тапшылығын азайтуға септігін тигізеді. Президент 42-тегі жолдауда жоғарғы ғылым министрлігі мен университет ректорларына бірқатар міндеттер жүктеп, маман даярлаудағы басты басымдықтардың жолын айқындап берді. Осы міндетті орындауда қандай жоба жоспары жасалып жатқанын ғылым және жоғарғы білім министрі Шығыс Қазақстан облысының халқымен кездесуде айтып берді. Келесі жылдан бастап мемлекеттік грант тағайындау бойынша да бірқатар өзгерістер енеді. Енді нарықтағы сұраныс бойынша кәсіп түрлері сараланып, соған сәйкес грант саны реттеледі. Сондықтан біз осы келесі жылдан бастап механизмді ауыстыруға бет бұрдық. Әр өңірде енді өңірлік карта дайындалады, сол жаңа мамандықтар атласы дайындалады. Өңірлік мемлекеттік тапсырыс соған ұштастырылып берілетін болады. Яғни енді талапкер басқа қалаға қашуға бет бұруға мүмкіндігі болады, бірақ өзінің басымдылық өзінің өңіріне немесе өзінің таңдаған салалық университеттерге берілетін болады.